Арал ауданындағы Жарасхан Абдрашев атындағы нөмірі 62-ші мектеп-лицейінің техникалық материалдық базасы толық жаңарды. Бұл жұмыстар Қазақстан халқына қоғамдық қорының ауылдық жерлердегі тірек мектептерінің әлеуетін арттыру қайырымдылық жобасы бойынша жүзеге асып отыр. Тірек мектептің тиімді тұстары көп. Оқу ордасында оқушылар үшін барлық жағдай жасалған. Соның бірі робототехника сыныбы. Мұнда оқушылар техниканың тілін меңгеруге машықтанады. Ернар Алтынбеков құлтемір құрастыруға қызығушылығы оянған жастың бірі. Қиялдағы роботты аудан орталығындағы оқушылар үйінде құрастырып, шеберлігін шыңдап келген. Енді өз мектебінде мұндай мүмкіндік туғанына дән риза. Мен ғаламтордан көп деген адамдардың робот құрастырғанын көрдім. Және мен де робот құрастырып үйренгім келді. Сондықтан мен оқушылар үйіне бардым. Ол жақта мен 2 айдай робот құрастыруды үйрендім. Аудандық жарысқа барып, Сумо роботын құрастырып, өзімнің жасаған жұмысым 2-ші орын алды. Тәуелсіздіктің тұсында қабырғасы қаланған білім ордасының бұған дейін қыздар шеберханасы дәл суреттегідей болған. Енді тірек жобасы жүзеге асқаннан кейін мұндағы сынып 100% құрал жабдықтармен толық қамтылды. Шеберханада қыздарға кесте тоқып, құрақ құруды үйрету мақсатында 11 тігін машинасы қойылған. Мұнан бөлек тағам әзірлеуді үйрету үшін ас үй жабдықтарымен қамтылған. Ұлдар шеберханасы да заман талабына сай жаңарып, жаңғырған. Мұнда ер балаларды еңбекке баулу үшін бұрғылау, жону, кесу, қайрау, дәнекерлеу сынды станоктары бар. Жалпы Жарасхан Абдрашев атындағы нөмірі 62-ші мектеп-лицейінде шеберханалардан бөлек STEM зертханасы ашылып, 30-дан аса сыныбы тірек мектеп жобасы бойынша жаңғырған. Бұл жұмыстарға Қазақстан халқына қоры 250 миллион теңге қаржы бағыттаған. Мұғалімдері де біліктілігін арттыру мақсатында ниш зияткерлік мектебінің мамандарымен тәжірибе алмасуда. Тірек мектеп болмас бұрын оқушылар, яғни құрал жабдықтарын өздері алып келетін болатын. Ал қазір бізге бұл құрал жабдықтарын барлығын бізге беріп тұр ғой. Сондықтан да айырмашылығы өте үлкен. Қазіргі уақытта көріп тұрғандарыңыздай бізге жаңа да құралдар келіп жатыр. Олардың барлығына өте қуаныштымыз. Енді біздерде оқушыларды толықтай алдағы уақытта үйрету үшін керемет заттардың барлығы бар. Қазақстан халқына қорының ауылдық жерлерде тірек мектептерін әлеуетін арттыру жобасы аясында біздің ұстаздарымыз педагогикалық шеберлік орталығында зияткерлік мектептерінде өз біліктіліктерін арттыруға семинарларға қатысуға, тәжірибе алмасуға өте үлкен мүмкіндіктер туды. Қараша айында біздің ұстаздарымыздың 107 педагог Түркістан қаласындағы зияткерлік мектептеріне барып, біліктілік алмасып, семинар сабақтарға қатысып қайтты. Қазіргі таңда осы ұстаздарымыз сол алған тәжірибе алмасуларын өз мектебімізде балаларға білім беру мақсатында жалғастырып жатыр өз жұмыстарын. Айта кетейік, биылғы жылы облыста тағы 2 оқу ошағының тірек мектеп жобасы бойынша материалдық техникалық базасы жаңаратын болады. Біріншісі ол Қармақшы ауданында, Жосал ауылындағы 250-ші мектеп, Жаңақорған ауылының мектебі. Мектептердің таңдау принципін ол мектеп аудан орталығында орналасуы керек. Өйткені болашақта бұл мектептер өзінің алған тәжірибесін жанындағы магниттік мектептерге трансляция жасай алу мүмкіндігі болу керек. Тірек мектептің тағы бір ерекшелігі басқа да мектеп оқушылары осы оқу ордасында шығармашылығын арттыруға мүмкіндік алады. Ал келер жылы Қазалы, Жалағаш, Сырдария, Шиелі аудандарындағы білім ошақтарының базасы аталған жоба аясында жаңартылады деп күтілуде. Елдос Асан, Ғалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.